Сәлем, менің құрметті көрермендерім. YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін грек жаңғағынан осында пирог дайындаймыз. Бұл пирог қол жетімді заттардан жасалады, бірақ соған қарамастан дәмі өте керемет және жұп-жұмсақ болады. Сіздерге де ұнайтыны сөзсіз. Видеоны соңына дейін қарап шығыңыздар. Ең алдымен қамырын дайындап аламыз. Ол үшін бөлме температурасындағы жұмсақ сары майымыздың үстіне бір жұмыртқаны саламыз және қант ұнтағын саламыз. Үшеуін біріктіріп алғаннан кейін осының үстіне ұн мен разрыхлительді салып, өте жұмсақ қолға жабыспайтын қамыр илейміз. Енді осы қамырымызды коврикке жайып аламыз, содан кейін барып формамызға қоямыз. Форманың диаметрі менде 26 сантиметр, оның бәрін мен толық описаниеге жазып кетемін. Құрамын, форманың размерін сол жерден көре аласыздар. Форманы мен майламаймын, тек тапсырысқа істейтін кезде ғана астына пергамен төсеймін болды. Енді қамырымызды қойып, бәрін, шеттерінің бәрін артығын алып, әдемелеп келтіріп шығамыз. Артық қалған қамырларды жаңаға астына төсеп жібереміз. Содан кейін асты тегіс болу үшін вилкамен тесіп шығамыз. Енді начинкасын дайындаймыз. Мен бағаны қамыр илеген ыдысымызға жұмыртқаны салдым. Осының үстіне грек жаңғақтарын комбайнда майдалап аламын. Андай кусочектары жүреді осылай. Осыны қосамын. Егер бұл комбайн болмаса, сіздер бәрін пышақпен турап алсаңыздар болады грек жаңғағын. Содан кейін осының үстіне сгущенканы саламыз. Осы үшеу болды, осы үшеуін жақсылап араластырып, жаңағы қамырымыздың үстіне құямыз. Енді осы пирогымызды алдын ала қыздырылған пеште 160 градуста ровно 35 минут пісіріп аламыз. Менде режимі конвекция. Содан кейін піскеннен кейін толық суығаннан кейін бар формамыздан шығарамыз. Тез әрі оңай жасалатын пирогтардың бірі. Осы видеом сіздерге пайдалы болды деген сенімдемін. Видеоға лайк басып, қолдап қоюларыңызды сұраймын. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Айгүл.